Ту, қараш, қолымда деген кубок пен ақша бар. Ту, қатты қуаныштымын. Қатысқаным жақсы болды, иә? Иә, иә. Айтпақшы, сен ана қолөнеріңді береміз деп едің ғой, ұтсам. Иә, иә, есімнен шығарған жоқпын. Онда тез-тез барайық. Ата-әжең, Айзере, Мақсат қатты күтіп отқан шығар сені. Иә, иә, кеттік онда. Кеттік, жүр. О, келді ау деймін. Давай, давай. Болды. Ақнұр, қойшы, болды. Кеттім. О, келдіңдер ма? Иә, иә, қуаныштысыңдар ғой. Иә, өйткені біз ұттық. Мә, ұтыпсыңдар ғой, кәне. Мә, ұтыпсыңдар ғой, жандарым. Қайда, не берді? Бас жүлдеге, ойбай, мен барлығын ұттым, төртеуінен де ұттым. Оказывается, ақ көйлегімді мен сол қыз ұрлап кетіп үйге кірген басында бірдеңке ғой. А, жақсы, ұттың ба ең болмаса? Иә, 50 000 теңге ақшалай сыйлық пен кубок берді. Иә, жүріңдер. Жүр, шай ішеміз. Жоқ, әжем, мен кеттім. Иә, иә. Давай-ка, Ақнұр. Иә, иә. Муа, муа. Пока, пока. У, қатты қуанышты тұрмын. Кел, шай іш. Сен ана барар, киімді ауыстырып ал, иә. Ту, қатты қуанып тұрмын. Мұны әке шешем естісе не болады екен? Жарайды, мен киініп алайын. Және де қолөнерімді қазір табыстаймын. Ал оған дейін мен киімімді ауыстырып алайын ба? Мен кеттім. Айзере, айтпақшы, ала ғой. Мә, рахмет. Ұтсам жеңем, ұтсам беремін дедім ғой. Иә. Айзере, не болды? Неге көңіл күйің жоқ Мақсат екеулерінің? Себебі ата-анамыз 2 күннен кейін бізді алып кетуге келеді екен. Не дейсің? Әже, бұл рас па? Иә, 2 күннен келіп алып кетеді екен. Сонда мектепке барамыз ба? Ту, мен ауылды қатты қимаймын. Кеткім не келмейді. Бұл жаққа үйреніп те қалып едім. Ей, сен бұрын енді келген кезде, ту, қашан кетеміз, телефон сұрамаймын деп едің ғой? Иә, бірақ олай айтқаныма қатты өкінемін, себебі қазір қалғым келеді. Бұл 2 күндерді жақсылап өткізіп алыңдар. Иә, ал енді тамақтарын жеңдер. Бүгін не болды? Сендерге арнап Айзере саған істеп қойды ғой. Рахмет, Айзере. Оқасы жоқ. Ал енді барыңдар, заттарын жинай берсеңдер, үлгермейсіңдер заттарыңды жинап. Жарайды, жүр, Айзере, жүр. Мақсаттың заттарын өзім жинап берем. Иә. Ту, кеткім келмейді. Менің де. Онда 2 күнімізді жақсылап өткізейік. Онда заттарымызды жинайық, көңілімізді түсірмейік. Иә, мынау менікі ме? Ту, қарасайшы енді. Мен деген бүкіл заттың да керек. Түк кимедің ғой. Соны айтсайшы, түк те істемедің ғой. Жарайды, мынау сенікі ме? Иә. Мынауымды мына жаққа қойып қояйын. Ақша жұмсамаймын. Неге? Сол, жұмсағым келмейді. Келесі духи, крем. Ту, кеткім де кеп тұрған жоқ негізі. Бұл заттарды жинаймын деп қатты ойламаған едім мен де. Мынау сенікі ма? Иә, мен киініп алайыншы. Ол әдемі, иә? Кім тігіп берді? Әжем. Ту, әжем саған да тігіп беріпті ғой. Екеуміздің де көңілімізді қалдырмайды ғой. Иә. Мынаны алып ал. Мынау сенікі, иә? Жинап алайық. Мә, мынанша киімді қарашы. Так, мен мынаны салып алуым керек. Мына вообще, бұны мына жерге қояйын. Мынаны так қазынаға салам. Мынау да ешқайсысы керек емес қой. Иә. Так, так, мен мынаны кететін кезде алып кетемін. Вот. Және мынаны мен ертең жүргенде киіп аламын. Мынаны салып тастаймын. Енді мен, так, мына чемоданымды, мына киімді, мына киім бар екен, мына киім. Мынаны мен ертең киіп жүретін боламын. Және мынаны киіп алып киіп кетемін. Вот. Енді мынаны қойып қояйын, және мыналарын да салып қояйын. Әпке, білесіз бе, осы қекелерді қалай жылап едіңіз? Иә, айтпашы. Енді мынау косметикаларымды да салып алуым керек. Болдым мен жинап. Мен де болдым. Мына коробканы мына жаққа қойып қояйын. Енді бұл чемодандарды мына жерге қойып қою керек. Енді жүр, не істейміз білмеймін. Мен жуынып аламын. Жақсы, шаршап кеттім ба? Иә. Ту, кеткім келмейді. Ладно, мұңаймайын. Бірінші мен жуынып алайын. Мынаны киіп. Болды. Ал енді шашымды кептірейін. Болды. Келесі мен... Ладно, болды. Қолымды жуып алайын. И все. Мен кеттім. Не істеп отырсың? Кітап оқып, сол. Жақсы. Жүр, енді ұйықтайық уже. Таста. Кеттік, ұйықтайық. Иә. Тұрайын мен. Айзере, тұр, бүгін соңғы күніміз. Иә. Соңғы емес қой. Енді бүгін бір күн өткіземіз, ал ертең бізді алып кетеді. Иә. Жүр онда. Әжелерді оятамыз ба? Бірінші жуынайық. Иә, бірінші мен істейінші, жарайды. Мен болдым, енді сен. Мен болдым. Жарайды, онда әжелерді оятамыз ба? Әжелер ояу шығар. О, әже, тұрдыңыздар ма? Иә, бағана тұрып қалғанбыз. Тез жұмыртқаларын жеп алыңдар. Әже, біз ертең кетеміз бе? Иә, солай болып тұр. Ту, кеткім келмейді. Менің де. Менің де. Ладно, шайларын ішіп алыңдар. Айтпақшы, мен бүгін Данамен кездесуге барамын. Ол айтқан, что бірге барып қайтайық деп. Жарайды, жарайды, барып қайтыңдар. Соңғы күндерің ғой. Иә, мен жеп алдым, біз жедік бағана. Үшеуміз жеп алдық. Болды, әже, мен кеттім. Жақсы. Бірінші киімді ауыстырып алайын. Так, мен бүгін кием деген киімім осы. Мынаны чемоданыма салып алайын. Так, мынау, иә. Болды. Енді қойып қоя салайын. Ладно, мен кеттім. О, Дана, қалайсың? Иә, жақсы. Не болды? Ерте келдің ғой бүгін. Иә, және де бүгін жалғыз өзім келген жоқпын. Неге? Қасымда екі адам бар. Ол кім? Біз ғой. Сендер не алып келдіңдер? Ақнұр, мен саған айтайын деп едім. Мен сенен кешірім сұрайын деп едім. Не себеп? Мен сендерге енді жеңілесің, солай-солай, ұрсып, шамалы, жаман қарсы алып сөйтіп едім. Жарайды, кешіремін. Мен де кешірші. Иә, айтпақшы, Дана, бір жаман жаңалық айтайын деп тұрмын. Қандай? Оны қазір айтпай ақ қояйын. Барлығымыз жиналайық, сосын барып айтамын. Жақсы. Онда кеттік біз. Қайда барайық? Білмеймін. Пикник жасайық па? Жоқ, пикник жасамай ақ қояйықшы. Ладно, онда жүріңдер бір кафеге барайық. Жалғыз кафеге ма? Иә, сол жаққа барайық. Ту, қойшы, бір жерге барайықшы, отырып, сөйтіп әңгімелесетін жер. Жақсы, онда бір саябақ арасына барайық. Жақсы. Ту, мына жерге келгенім жақсы болыпты, иә. О, балалар. О, қыздар, не алып келдіңдер? Және бірігіп алыпсыңдар. Иә. Біз енді доспыз. Төртеу болдыңдар ма? Иә, бірақ. Не болды? Не болды? Неге бірақ? Сендер шыққаннан кейін айтамын. Оны тез шығайықшы, естігім келіп тұр. Иә. Ал енді не болды, айтсаңдаршы. Иә, иә, айтсаңдаршы, қызық болып барады. Берші аны. Айтқым да келіп тұрған жоқ, себебі өте өкінішті. Ол білмеймін сендер үшін өкінішті, бірақ өзіме қатты өкінішті. Енді не болды айтсайшы. Бізді ертең қалаға ата-анамыз алып кетеді. Не? Ақнұр, неге мен оны естімегенмін? Иә, қалай кетіп баратсың сен? Иә, енді достасып едік, енді кетіп бара жатсың ба? Солай болып қалды. Енді достасқанда кетіп қалған ес. Иә. Сені қимаймыз. Жарайды. Болды, достар. Көңілдеріміз көтерейік. Мен шетелге кетіп бара жатқан жоқпын ғой. Келесі жазда тағы да келемін. Көңілдерін көтеріңдер. Бүгін керемет демалыс жариялайық өзімізге. Иә, жақсы. Иә, жақсы ой екен. Одан да дұрыстап демалайық, бірге көңіл көтерейік. Иә. Мұны кеттік. Не істейік? Білмеймін, ойнаймыз ба? Жарайды. Онда кеттік ойнауға. Жақсы. Олар көп қыдырып, саябақтарға, парктарға барып, қатты көңіл көтереді. Сол кезде кеш батып кетеді. Мә, қайта келдік қой. Күшті сырғанадық, иә? Иә, айттым ғой мен сендерге сол жерге көп барайық деп. А, бару керек екен шынымен, иә. Ай, түн болып қалды, қайтайық. Күшті кеш болды бірақ. Иә. Екінші рет келдік қой, басында да осы жаққа, аяғында да осы жаққа. Иә, жүріңдер, онда кеттік. Жақсы. Мен кеттім. Ертең келмеймін ау деймін. Сірә, ата-анам азанда таң атпай келеді екен. Сондықтан сендермен бір қоштасып алайық. Уақыт та келіп қалыпты ғой, иә. Кеш, иә. Сені ешқашан қимаймын, сені ешқашан ұмытпаймын. Ренжімеші, саған сыйлық дайындап келетін едік. Иә, иә, айтпадың ба енді? Жоқ, керек емес. Ту, жақсы. Онда кел. Сені қимаймыз. Иә, сені қимаймыз. Білесің бе, Ақнұр? Не болды? Мен сені ұнатқан едім. Бірақ уже кетіп бара жатсың. А? Мен ұнаттым ба сонда? Иә, негізі сен ұнатып едім. Сен мені ұнатпадың ба, не? Жоқ, ренжіме. Мен Ақнұрды бір келгеннен бастап қатты ұнатып едім. Иә, екеуің бір-біріне лайықсыңдар. Мен сендерге айттым ғой. Ладно, жарайды. Мына отты өшірейік. Сау бол, сау бол. Жақсы, онда мен кеттім. Иә, иә, пока.